5-ші дүниежүзілік көшпенділер ойындарында жамбатудан ел намысын қорғайтын үздіктер анықталды. Олардың қатарында Азия мен әлем чемпионаттарының жеңімпаздары мен жүлдегерлері бар. Ұлттық құрама сапындағы үздік төрттікті олимпиадалық даярлау орталығы жасақтады. Еліміздің үздік 10 жамбы атушысы іріктеуде байрақты додаға тікелей жолдама беретін 3 орынды сарапқа салды. Әр өңірден келген мергендер мажар, азия, түркі жамбы стилі бойынша өзара бақ сынаған. Жалпы есептің қорытындысы бойынша түркістандық Айтбек Сарыбай мен Ералхан Айкөз және алматылық Абзал Тулыбеков іріктеуден іркілмей өтіп жолдамаға қол жеткізді. Ал Батыр Бек Сауыт Қытайда өткен әлем чемпионатында топ жарып көшпенділер ойындарына тікелей жолдама алған. Қазіргі уақытта спортшылар Алатау бөктерінде оқу жаттығу жиында шеберліктерін шыңдап жүр. Қазір енді осы алдымызда келе жатқан көшпенділер ойыны қазір ең басты мақсатымыз сол. Бұл енді ұлттық спорттың олимпиадасы деуге де келеді. Барымыз салып осы жерде салып әлем чемпионатында да қиын болып тұрған сияқты. Бүткіл елдің назары осы жерде болып тұрған сияқты біз үшін. Қазақ елінің жамбы атудағы шыңын қою ол өте жоғары. Соған жетсек деген армандамыз.